Ел жаңалықтары, Көкшетауда орталықтандырылған желіге қосылған 20 шақты үй сусыз отыр. Тұрғындар қомақты қаржы төлеп, су қостырғанымен қуаныштары көпке созылмады. Құлагер шағын ауданындағы жаңа мектепке су жеткізу үшін құбыр салынған. Оның құрылысы бірнеше жылға созылды. Желіске қосылғанымен тіршілік нәрі 2 апта ғана берілген. Одан бері 4 ай өтті, су жоқ. Қазір тұрғындар тасып ішіп отыр. Осы көшеде тұратын бүкіл жұртшылықтың бәрі қуанып, бәрі өздерінің үйлеріне су кіргізуге кірісті. Су құбырының өтетін жүйесінен бастап әркім үйіне былай кіргізу үшін өз қалталарынан жеке ақша төледі. 400 мыңға жақын ақша төлеп кіргіздім. Міне сондай су кіргізіп, бірақ қуанышымыз су сепкендей басылды. Құбыр екі жерден жарылған дейді тұрғындар. Оны салу үшін бюджеттен 98 миллион теңге бөлінген. Желәлі Көкшетау су арнасы мекемесінің балансына да өтпеген. Работы были выполнены некачественно. Мердігер жұмысты сапасыз атқарған. Сол компания жосықсыз мердігерлер тізіміне қосылды. Қазіргі уақытта әкімдік құбырды жөндеу туралы шешім қабылдады. Көкшетау су арнасы мекемесінің қызметкерлері қалпына келтіру жұмыстарын жүргізеді. Жақын арада су беріледі.